Достар, ақылды жүйелер және IoT арнасының мақсаты еліміздегі болашақ IT мамандарын дайындауға өз үлесін қосу. Ақылды жүйелер мысал ретінде ақылды үй, ақылды жылыжай тағы басқа жатады. Олардың қызметі адамның еңбегін жеңілдету, яғни белгілі бір процестерді автоматтандыру. Мысал ретінде ақылды жылыжайда ол суару, желдету және жарықтандыру процесі. Біз бүгінгі сабақта қазақша мобильді қосымша құрумен танысамыз. Ақылды жүйелер осындай мобильді қосымша ретінде іске асырылады. Сабақты бастамас бұрын мен біздің ұлттық зиялылардың сөзімен келтірмекшімін. Әсемпаз болма, әрнеге өнерпаз болсаң, арқалаң, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалаң деп Абай атамыз айтқандай, біз өзіміздің дүниеде белгілі жолымызды табуымыз керек. Және екінші, Ыбырай Алтынсарин атамыздың сөзі, өнер, білім бәрі де оқуменен табылған деп айтады. Яғни біз ізденуіміз керек, еңбек етуіміз керек, белгілі бір мақсатқа, нәтижеге жету үшін. Қазақша мобильді қосымша жасау үшін не қажет бізге? Бізге 3 түрлі нәрсе қажет. Ол телефон және USB кабель, Android Studio бағдарламасы және Wi-Fi желісі. Менде осы 3 құралда бар. Менің телефоным ол Xiaomi моделі. Оның ішіндегі операциялық жүйе Android. Сондықтан біз осы Android Studio'ны пайдаланамыз. Бізге техникалық тапсырма берілген. Мысалы, біздің қосымшамыздың аты Алинур деген болу керек. Біз мәтін ретінде Алматы бағында деген сөзді енгіземіз. Суретке сол Алматы бағындағы суретті енгіземіз. Батырмаға бұл кім деген сөз жазамыз. Батырманы басқан кезде бұл Алинур деген хабарлама шығу керек. Осындай қарапайым қосымша. Алғашқы үйренуде осы қарапайым жеңілден бастауымыз керек. Техникалық талап бойынша бұл қазақша бағдарлама болу керек. Яғни қазақ тілін түсіну керек. Жасау жолы мына 7 кезеңнен тұрады. Бірінші біз дайындаймыз, одан кейін жаңа жоба құрамыз, оны баптаймыз, одан кейін бағдарламалау және дизайн жасаймыз Java кодында. Содан кейін біз жобаны бір файлға, APK файлға жинаймыз. APK деген Android Package Kit деген сөз. Содан кейін телефонды біз USB арқылы, кабель арқылы жалғап, оны баптаймыз. Яғни оған біз разработчик тәртібін енгіземіз. Одан кейін қосымшаны компиляциялап, телефонға жүктейміз. Нәтижеде осы қосымшаны телефонда орындаймыз. Дайындау кезінде біз осы 2 файлды аламыз. Ол логотип суреті және бақта деген сурет. Келесі, жаңа жоба құру, ол біздің жобамыздың аты Алинур. Біз бос шаблон таңдаймыз. Ол міне. Келесі, біз мынау өрістерді толтырамыз. Бұл жерде жобаның аты, содан кейін өз автомат түрде өзі ары қарай толтырып шығады. Сосын біз жобаның орналасуын таңдаймыз және тіл Java тілін таңдаймыз және минимальный версия API 26. Біздің телефонымыз API 29, сондықтан бұл одан сәл төмен версия. Жоба құрылғаннан кейін application деген сөз бар. Мынандай болма құрылады, оның ішіне бүкіл файлдар сақталады. Енді біз мынау ресурс деген файл, res-drawable деген папканың ішіне осы 2 файлды жүктейміз. Енді қосымша логотипін қосу үшін әдетте біз бұл амалды орындамасақ, Android'тың өзінің логотипі жүктеледі. Ал бізге ол қажет емес, біздің өзіміздің логотипіміз бар. Ол үшін, оны жүктеу үшін біз New Image Asset командасын таңдаймыз. Жаңа жоба құрғанда біз мынау Android Manifest деген файл құрылады. Ол конфигурационный файл, осының ішінде біз бір ғана қатарды енгіземіз. Ол жаңағы пиктограмманың аты логотип. Нәтижеде сол жағында 3 пиктограмма пайда болады.
жобаның бағдарламасы дизайн жағы мынау XML файлында жазылады. Біз бұл жер осындай мәтінді теліміз. Бұл текстте біздің жобада 3 компонент бар. Ол text image view және button. Text view арқылы біз мәтінді көре аламыз. Image view арқылы біз суретті көреміз. Button деген ол кнопка. Енді біз оны графиктік редакторда өңдейміз. Мынау біздің болашақ қосымшамыздың түрі. Бұл жерге суретті жүктедік. Және осы суретті туралаймыз ортаға. Текстті туралаймыз. Нәтижеде осындай файл болады. Келесі қазақ тілін біз қосуымыз керек. Қазақ тілін біз қосуымыз керек. Сол үшін біз мынау локализация жасаймыз. Сол үшін біз мынау ресурс values деген буманың ішіне strings xml деген файлды таңдап, оның тышқанның оң құлағын басып біз open translation editor командасын басамыз. Осындай команданы басқаннан кейін бізде мынандай терезе шығады. Бұл терезеде біз new language қазақ тілі таңдаймыз. Сонда мынау ең соңғы бағанда қазақша сөз жазуға болады. Енді Алинур деген біздің қосымшамыздың аты, енді Алматы парк деген суреттің аты, who is деген бұл кім, бұл кнопкадағы жазу. Кнопканы басқаннан кейін хабарламаға this is Алинур, бұл Алинур деген сөз шығады. Енді біз Java тілінде мынау обработчик событий, яғни кнопканы басқан кезде мынандай хабарлама шығу керек. Оның тексті Java тіліндегі тексті мынандай. Бұны біз телеміз. Жобаны жинаймыз 4-ші кезеңде. Бүкіл файлдардың бәрін бір бумаға жинап, сосын нәтижеде APK файлы пайда болады. APK файл жинау үшін біз build, analyze, build, make project деген командасын таңдаймыз. Нәтижеде мынандай app debug apk деген файл пайда болады. Кешірім сұраймын, мына жерде build make project болу керек. Мен қате жазыппын. Mara емес make. 5-ші кезеңде біз телефонды USB арқылы, кабель арқылы жалғаймыз. Ол үшін біз device менеджерді оң жақтан шақырып, мынау 3 нүктені бассақ, view details деген команда бар. Оны таңдасақ, мынау біздің телефонымыз туралы параметр мәліметтер шығады. Яғни Xiaomi M2010 деген телефон. Яғни біздің телефонымыз жалғанып, жүктеуге дайын болды. Енді телефонды біз баптаймыз. Яғни біз ол үшін 3 мынандай тәртіптерді қосуға рұқсат береміз. Ол USB арқылы өңдеу, USB арқылы орнату және USB арқылы өңдеу қауіпсіздік мәселесі. Егер қате болса, онда Wi-Fi арқылы кіріп, біз қабылдау деген батырмасын басамыз. Сонда телефонда дайын тұрады өңдеуге. Енді қосымшаны компиляциялау және телефонға жүктеу үшін біз run app деген команданы басамыз. Нәтижеде осындай процесс бақылаймыз. Соңында successful, яғни сәтті жүктелді деп атайды. Енді қосымшаны орындау үшін біздің телефон қазақша бапталу керек. Ол үшін біз қазақ тілін енгіземіз. Тілдер және мәтін енгізу, оның ішінде қазақ тілін таңдаймыз. Сонда біздің телефон қазақша қосымшаны оқи алады. Нәтижеде біздің телефонымызда Алинур деген біздің пиктограммамыз көріп тұрмыз. Осындай қосымшаның пиктограммасы пайда болады. Нәтижеде біз оны пиктограмманы бассақ, сол кнопка. Сол кезде біздің қосымшамыз орындалады. Аты Алинур, Алматы бағында деген суреттің аты. Астында суретте анасы мен Алинур екеуі орнаған ішінде бар. Бұл кім деген кнопканы бассақ хабарлама, бұл Алинур деген хабарлама шығады. Енді келесі біз қазір телефонда оның іске асыру процесін көреміз.
ресурстар. Егер 10 жыл бұрын қазақ тілінде IT саласы бойынша ешқандай сайт, YouTube арнасы болмаса, қазір пайда болып жатыр. Мына біздің қазақтың жігіттері, Ертай, Құрбанали деген, олар өздерінің YouTube арнасын құрып, өздерінің білімі мен тәжірибесімен бөлісіп жатыр. Өте керемет. Сендерге тек қана ақ жол. Өзіме байланыстыратын болсам, менің есімім Амантұр Амангелдіұлы. Мен 20 жыл болды осы білім саласында жұмыс істегеніме. Қазақ ұлттық университетінде Алматыда сабақ бердім. Халықаралық қазақ-түрік университетінде қазір сабақ беріп жатырмын. Жақында мен автоматтандыру және басқару саласы бойынша докторлық диссертациямды қорғадым. Тақырыбым осы ақылды жылыжай. Осы 20 жыл бойы алған білімді, тәжірибемді сіздермен бөліскім келеді. Егер үйренем десеңіздер, осы каналға кіріңіздер, жазылыңыздар. Мен көмегімді сіздерге, кеңестерімді беруге тырысамын. Тек қана ақ жол.